Бақытты отбасы бағдарламасы арқылы баспаналы болғысы келетіндер ең алдымен тұрғын үй кезегінде тұруы тиіс. Одан кейінгі қойылатын негізгі талаптар төлем қабілетін растау. Отбасы мүшесіне шаққанда айына ең төменгі күнкөріс деңгейінен аспайтын табыстың болуы қажет. Сонымен қатар соңғы 6 айдағы орташа табысының көрсетілуі шарт. Бұл ретте мемлекеттен берілетін жәрдемақылар есепке алынбайды екен. Жалпы бұл бағдарлама бойынша баспаналар көпбалалы отбасылар мен толық емес. Және мүгедек баласы бар жанияларға беріледі. Шымкент қаласы бойынша 334 азаматқа лимит бөлінген. Оның ішінде 334 азаматтың ішінде 167 көп балалы отбасыларға, және қалған 167-сі мүгедек баласы раушы және толық емес отбасыларына беріледі. Қабылданатын құжаттар азаматтардан тұрғын үй кезегіне өтініш, жеке куәліктерінің көшірмелері, туу туралы балаларының туу туралы куәліктерінің көшірмелері, неке бұзу немесе некеге тұру немесе некенің бұзылғандығы жөнінде куәліктерінің көшірмесі, және соңғы 6 айлық табыс көзін көрсету міндетті. Бақытты отбасы бағдарламасы бойынша заем мөлшерлемесі жылдық 2%-ді құраса, бастапқы жарна сол бұрынғыша 10%. Бағдарлама бойынша баспанадан үмітті отбасылар өздері қалаған үйдің қаржысын 20 жылға дейін бөліп төлей алады. Айта кетейік, бұл ретте банктің бекіткен белгіленген мөлшерде соммасы бар. Бақытты отбасы бағдарламасы бойынша алған жолдамасын алып, айлық көрсеткішін растайған адамдар, олар бірінші нарық, екінші нарықтан қалаған үйін таңдап алуға болады. Ол Шымкент, Алматы, Астана қалаларында, Нұр-Сұлтан қалаларында 15 миллионға дейін максималдық суммалар белгіленген. 15 миллионға дейін Шымкент, Астана, Нұр-Сұлтан қалалары, ал Түркістан облысында 10 миллионға дейін. То есть жаңағыдай Түркістан облысы бойынша 440-ға жуық жолдамада қарастырылып жатыр деп айттым ғой. Сол адамдар Түркістан облысынан ғана алады, Шымкент қаласынан ала алмайды. Жер үй алғысы келе ма, немесе этаж үйден алғысы келе ма, өзі тауып сол сомаға қалаған үйін алуға болады. Былтырғы жылдан бастап іске қосылған бағдарлама аясында 300-ге жуық шымкенттік жанұя қоныс тойын тойлаған. Биыл бұл жұмыстарды жүзеге асыру мақсатында бюджеттен бөлінетін лимит мөлшері 2 есеге дейін ұлғайған. Баспанадан үмітті отбасылар республика даңғылы бойындағы 12-ші А үйдің 1-ші қабатынан отбасының мәртебесін растайтын жолдама алғаннан соң тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне құжаттарын тапсырып, заем алуға өтінім береді. Құжаттар 31 наурызға дейін қабылданады. Бүгінгі таң қалада 41 мыңнан астам адам тұрғын үй кезегінде тұрса, оның 4 мыңға жуығы көп балалы отбасылар екен. Гүлнар Асқарқызы, Нұрболат Әмір, Нұрлан Бексаидов, Нарньюс.